Құдайы қонақтар, мына жерде келіп
столға жақындап, нанау істеңіздер, ағарған нанау істеңіздер. Келіңіздер. Сосын бар үйге көреміз. Ағарған үшін деген ниетіміз, қазақ өзі нанды құрметтеген қалыппыз ғой. Нанау істеңіздер, ағарған нанау істеңіздер, сосын үшке қарай көреміз. Неге қайып, нәсіп қайып, дидар қайып дейді. Кімнен кімен некелесетін бір Алланың құзырында өтіне. Бүгін біздің сіздермен дидарласуымыз да Алланың бұйрықты сәті. Және алдарымызға қойылған әрбір нанымыз да, суымыз да ішетін. Бұның бәрі бүгін Алланың шүкіршілікпен жегізіп жатқан несібесі. Соған шүкіршілік жасайық. Шаңыраққа келіп отырсыздар. Сол шаңыраққа бата берсеңіздер енді. Құдай жаумен. Асыма, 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 адалдық берсін басыма, қырғауылдан жорғалап қыдыр болсын қасыма. Дастарқаның мол болсын, уайым қайғың жоқ болсын. Мына үйленіп жатқан екі баламыз бақытты болып, аңсаған армандарына жетсін. Қазір сосын, нанау істеңіздер, сосындарды құйып берсін бәрі, содан кейін барып іске көшеміз қазір. Бірден келіп, жағадан келіп жармасын болмай. Дем басып алайық. Дем басып алайық шамамен. Қазір комиссияның өзінде үш екі жерде туғанмен болып жатыр, құдалық болып жатыр, сол қайсына шатасып бір келген дұрыстар ма, шайша жүрсіздер ма, біле отырайық деп жатқанбыз ғой. Мен сұрасам. Ал енді құдай енді сіздерде қыз бар, бізде ұл бар, сол енді екі бала бір біріменен жарасып құда болып келіп жатыр сіздерде. Султан Гүлсім ба? Жайымыз енді сол енді келіп отырған жайымыз. Аға тәрте, бейін тайда айтып жатыр. Сіздерде қыз бар екен, ол кісілі ұл бар екен. Нас Сұлтан Гүлсім деген азаматтың азаматтаның ұлдары қыздарыңыздың қолын сұрап келіп жатыр екен. Бұны естіп едіңіздер, шок болып қалмаңыздар жатқанбыз. Рұқсат бересіздер ма? Бірінші рұқсат Алладан әрине, қазіргі заманның талабы бөлек қой енді ағай. Олай болса аға, көш бастап келіп жатқан өздеріңіз секілсіздер, енді қай елден келдіңіздер, қай жерден келдіңіздер, кім келіп жатыр, таныстырып өтіңіз. Бұрын Талдықорған облысы қазір Жетісу Бақтыбай деген ауылдан келіп жатырық. Бақтыбайдан келіп жатырық. Жалайырмыз. Бұрынғымыз. Жалайырдың ішінде сиыршы, сиыршы деген малай деген елміз. 12 ағайындымыз өзіміз. Онымыз барымыз, екеуіміз, екі бауырымыз одың елі көп өткен. Онымыз келіп отырық үш жерге қазір. 6 қыз, 4 ұл келіп отырық. Сұлтан біздің ең төнде ол ініміз. Таныстыру мен рәсімін ол аяқта енді біз қарындасып бар мен ана бар. Алматы деген сол қарындасып таныстырады енді. Енді жаңа айтыпатырмыз, қыздың қолын сұрап келіп жатырмыз. Қазірде өсірген қыздарымызды бұрсыларымыздан қондырған орынсыздар өрістерімізге дейін келіп жатыр, құдай бұйыртса. Екі ортаға бір керемет алтын көпір түспекші. Сол енді мәңгілік болсын. Құрметті жаңағындай ағайын туыс, міне бәріміз бүгін сіздердің мына ақ шаңыраққа, ақ дастарханға жиналып, ақ тілекпен келіп отырмыз. Енді жаңа айтады ғой, бас екеуі болмай, бала екеуі болмай деген баламыздың бір басы екеуі болып, жаңағындай үлкен шаңырақ құрмақшы, ақ отау құрмақшы, ұзағынан сүйіндірсін. Ал енді біз жаңа айтайын, бір тағы сіздерге мына құда болып келіп отырған, мен енді осы үйге қызбын, жаңағы сіздердің құдаларыңыздың қарындасы боламын. Таныстыра кетейін, әке шешеміз жоқ,
өзіміз алты қызбыз. Алтының енді екеуі жаңа айтыватыр. Бақилық қоп кетті, бірақ орында бар оналар деп екі бауырымның екі баласы кеп отыр. Құбағайларымыздың өзі тоғыз ағайынды. Тәуба шүкір жанағындай. Енді ең үлкен отырған осы жерде жанағындай әпкеміз Битай. Қыздың үлкені, алты қызбыз ғой мына. Ең үлкеніміз. Одан кейін бауырым, әке орындағы әкеміз Манат, құдаларымыз ең үлкен бас құда. Одан кейін жолдасы Шарбан деген жеңгем отыр. Одан кейінгі бауырым Қанат ағам. Құдаларымыздың ағалары туған. Жеңгем Нұрсұлу. Одан кейін әпкем Роза екінші, мен қыздан екінші. Құдаларымыздың әпкесі. Одан енді бер түсе берейін. Жанағындай бауырым отыр, тағы да Сұлтан құдаларымыздың ағасы Мағауия. Міне келіншегі Ғалия жеңгем. Одан кейін отырған жанағындай мына жерде енді жанағы Ғалия жеңгем, Мағауия. Одан кейін қыздан міне Гүлбарам, Сұлтан құданың жанағы әпкесі, Әлия деген әпкесі. Мына кісі қарындасы, ең кіші Айна деген. Одан кейін жаңа айттым ғой, екі ұл жоқ деп. Міне бауырларым балалары Бағлан деген, Манарбек деген бауырым қайтыс болған, ұлы Бағлан. Одан кейін Ақтөбеден келіп отыр мына бауырым баласы, жаңа қайтып кеткен бауырым баласы Бағдат, келіншегі Ләззат. Ал енді мына жерде жаңа айтып отырмыз, біз енді негізі мына сүттің бетін қаймағындай қылып бәріміздің де барғымыз келіп тұр. Бауырымыздың ең бірінші қуанышы болғаннан кейін енді жаңағындай қалдырып кетуге тағы болмайды, енді көңіл сыйса бәрі сияды деп келіп жатырмыз. Енді айып етпеңіздер. Мына жерде енді құдағиларымыздың несі әпкесі отыр, Сәкен тәте жаңағындай Гүрсім құдағидың әпкесі болып келеді, Сәкен тәте. Одан кейін ағасы отыр, Талғат аға. Құдағидың бұл Гүрсім құдағидың міне туған құдағиларымыздың ағасы, Талғат деген құдамыз біздің. Одан кейін отырған мына жерде міне бауыр үйде қалды, жеңгесі келіп жатыр, Бибігүл деген. Одан кейін ең кіші үйдің міне құдалар, құдағидың ең кіші інісі Марат, келіншегі Гүлмира. Қара шаңырақта отырған кісілер осы кісілер. Одан кейін міне жаңағы сіздердің құдағиларыңыздың екі әпкесі бар болатын. Ол кісілер тоже бақилық болып кетті. Сол енді жаңа айтып жатырмыз, орында бар оңалар деп. Қыз деген енді мына ең үлкен әпкесінің құдағидың қызы Әлия келіп отыр. Одан кейін тағы бір әпкесінің қызы келіні, мына кісі қара шаңырақта отырған Құралай деген келіні құдағидың. Жаңа айтып жатырмыз ғой, құдағиларымыз үш қыз болады. Одан кейін мына жерде айта кететін, мен жаңа бәрін таныстырып былап деген жоқ, өзім күйеуімді ұмытып кеттім деп айтамын. Ғазиз деген бұл кісі енді жаңағындай Санжардың бір шеті дәу папасы, мен дәу мамасы болам, сіздердің күйеу балаларыңыздың. Одан кейін дос сыйласар досымен дейді, адамның өзінің бір талап осындай қуанышты бір бөлісетін адамдары болады. Сол үшін де жаңағындай міне менің бауырымның ылғи жанында жүріп қуанышын көбейтіп жүрген мына жерде Дәурен, Әлия деген жаңағы отбасылық өзінің достары отыр. Енді әкешек кісі деген көп, енді келгісі ақ келіп тұр, бірақ енді жаңа айтып жатырмыз ғой, енді қуанышты бөлісуге келіп жатырмыз. Осы келіп жатқан қуанышымыз ұзағынан сүйіндіріп көбейе берсін. Бар жақсылық тілеймін, жастар бақытты болсын. Әумин айтқаныңыз келсін. Бізде мынандай қол соғып береді ғой. Ал рахмет, енді біз жақсы. Мен жаңа мына кісі аға, міне Гүлсім құдағайдың тоже ағасы болып келеді. Аманжол аға. Өзі алдында кіп кішкентай бір жапырақ болып отырған енді көрді. Мені ұмытып кетті, ең алды тұрады. Сіздер сияқты бізден кезінде қызымызды бергенбіз. Ничего нормально жер. Айдарда тау ортақ тұрасыз өзіңіз. Ал рұқсат болса біз жақта таныстырып өтейік. Таңсырып
біз мына Қызылорда облысы Жалағаш ауданы деген жер бар, сол жерде аудан. Табындағы туын тіккен жер. Табындағы туын тіккен жер. Сол жерде Шамент деген ауыл бар. Сол өңірде туып өскен менің мына құдаларыңыз. Сол жерде өмір сүрген, сол жерде мектеп бітірген, сол жердің барлық өмір тарихы сол жерде. Иә, балалық шағы сол жерде өткен. Сол жерде семьялы болған балдарын өткен. Енді сол балдарымен айтсам, соның бір қызы сіздерге енді бала боламыз деп жатыр. Сондықтан енді нағыз құдаларыңыздың ерәлі. Осынғы қыздың әкесі. Мынау Назира мамасы мінекей. Осы екеуі жеткізген. Осы қызды жеткізген, бар баланы жеткізіп ұшпаққа шығарған осы кісілер енді. Осы кісілердің тәрбиесін алған бала сіздерге енді бала болады енді. Өткенде Құданың өзі айтқан, келін қыз болмайды. Өзің орны бар деп. Дұрыс айтады дедің. Әрқайсының қыздың да келіннің де әрқайсының өзінің орны бар. Енді бұл Ерәлінің осы арада тәтесі бар мінекей. Біздің үлкен атамыз Досжан деген кісі болған. Ең үлкен атамыз Досжан. Досжаннан кейін Жақып, сол кісінің баласы Жақсылық деген кісі. Мінекей Жақсылықтан үш ұл екі қыз тәрбиеленіп өсірілген. Соның қазір үшеуі бар да екеуі одынға өліп кеткен. Біздің үлкен тәтеміз мінекей. Аты Зейне, мен тәтем кешіреді мен енді. Мен үш ұлға дейін. Әлі қазан кешіреді мен білмеймін. Алла тағала мен. Досжанда кімді сүйлеп жатырсың? Я, бұл кісіден кейінгі мінекей. Ол ағасы Ерәлінің Бақытжан. Осы кісі мінекей. Шаменов ауылында тұрамыз әлі. Осы кісінің жолдасы. Арайының дәу папасының. Я, осы кісінің жолдасы мен атым Разила. Мынау Қармақшы ауданынан сүйіп таңдап деген күйеуім осы мен. Қарындардың ішінен, я. Осы кісілерді көріп тұрған менмін. Енді жаңа айттым ғой енді. Мынау отанның кішкентайыңыздың Ерәлі. Я, енді бұның алдындағы бір қайным, бір қайынсіңім өтіп кетті, олардан бала бар. Өрбіп ойнап жатыр. Енді мінекей Бақытжанның бір қарындасы кімнің? Ерәлінің тәтесі міне Күлжан. Біздің енді иә. Иә, жаңа айттым ғой, қайынсіңім өзінен көп кетті де соның орнына келген. Міне менің әрі сіңілім, әрі қайынсіңілім. Иә, соның орнын басып жатқан осы кісі, балдарды жеткізіп жатқан осы кісі. Енді мен ана жерде дәу абысыным отыр мінекей. Біздің әулеттің үлкені мінекей. Мінекей осы әулетіміздің ең үлкені қайнағам ауылда қалды. Ол кісі енді жұмыстары бар, көп ұзақ. Ол кісі енді шыға алмай қалды. Келетін еді осы арада сіздермен дидарлас болып бір жақсы әңгімелерін айтатын еді. Енді келе алмай қалды. Оны кешіресіздер. Сол үйдегі менің дәу абысыным, бізді басқарып отқан, жаңа жолға өнеге тәрбиелеп отқан абысыным осы кісі. Апа, атыңызды айтыңыз. Енді тәтемнің атын айтқанын сіз атыңызды айта алмайсыз. Атым сен. Бұл кісі ұрсады маған. Бұдан кейінгі абысыным мінекей. Мінекей осы. Осы кісіден кейінгі абысыным мінекей. Аты Сара. Енді бұл кісіні Сара деп атап қалғанмын келгеннен. Білмеймін мен неге екенін олай. Мен бұл әулетке келгенде ешкімді танымаймын, Қармақшының қызымын ғой. Осы кісінің атын атап кеттім. Сонымен әлі келе жатырмын, бұл кісі маған ұрыспайды. Білмеймін неге екенін. Момындығын емес, енді өзім солай ата жақсы көріп қалдым. Өзіме жақын болып келгенде ең жақын атысым осы кісі болды. Енді ана отыр менің мына кісінің сіңілісі, енемнің тоңғыш кенжесі, аты Гүлдәрі. Оған да жауап бересің Гүлдәр деп айтқан. Бәрі мені аңдырады. Кемпірдің қызы мінекей. Енді біздің нағашымыз бар. Ерәлінің Бақытжан нағашылары бар. Бұлар да Қызылорда облысында болған. Ол үйдегі біздің апамыз бен қайнағамыз орнын алып болып кетті. Сол әулеттен келіп отырған мінекей. Сол кісінің қызы аты Гүлшара. Қызылорда облысында тұрады. Ана жақта бір ұл, бір екі ұл жүр, екі келін жүр, арасында таныстырамын оларды да. Қызылорда облысының жаңа главраш. Айтып қойсайшы. Енді Назира әлімнің қызы. Өзім айтамын, ол тек біздің жақта да сыпырды бәрін артылап жүреміз. Құдаларды таныстырып жүрмейін мында. Өз жағымды айта беремін. Өз жағымды айта беремін. Біреуді асыраймын, сіз сенің не дейсің? Таниды ғой, айтпайды да айта ғой біраз. Бір ұл бар, оның құдағайы келе алмай қалды, ол кісі қазалыда тұратын енді құдағай. Ол кісі енді жұмыстарымен келе алмаған шығар, мұғалім еді енді білмеймін, жұмысқа түсіп кеттім. Екінші Нұрдәулет деген ұл бар, соның атасы мен енесі Қайрат. Жанка аты. Жанка дейміз енді, Жанат аты.
енді оның бер жағында тұрған Құдағай Ерәлінің Баршын деген қызы бар. Кіші қыздың енесі Айсұлу мінекей. Оның, оның мамасы отыр, ана жерде мінекей. Мына Айсұлудың мамасы дәу әжесі жаңа біздің қызымыздың. Баршын осындай келген. Баршында өзім барған. Енді менің осы жақта бір қызым бар жаңа қыз. Ол менің қызым емес енді, әжемнің қызы дедім ғой. Одан кейін мен ол да Әлия да Әлия деген қыз бар енді. Ол да әжемнің қызы, бірақ енді мен қыз болып еленіп отырмын енді. Анадан кейін. Соның үйіндегі енесі мен Гүлжан деген Құдағай мінекей. Түн Шелектен келіп отыр бұл кісілер. Мына кісілер Қызылордадан келіп отыр бәрі. Ал мен болдым Иса. Келіншегі міне жаңағы анау Қайраттың қызы біздің келін мінекей. Гүлнұр ақты. Назираның оң қолы. Енді ана үлкен Нұрболат деген бала бар, ол ауылда жұмыс істеп жатыр, оның келіншегі қайтыс болған енді. Бұл енді мынау Ералы мен Назираның отбасы балаларыңыз. Мынау жаңа Ералыны таныстырып жатыр. Табын жағы біз Алтата әлімінің дайымыз. Назира алты ағайынды, төрт ұл, екі қыз. Қыздың үлкені қыз апамызда Бексара міне. Қасында қаппан. Қыздың үлкені. Ұлдың үлкені мен есімім Иса. Кенішегім ана Маржан деген. Бұдан кейін Назира келеді. Назирадан кейін екі ұл бар, Болат Бақыт деген. Енді асылдай құдалар шешеуін білет шығар, енді барлы бізге дейінде арасын секретіне арылыс келдіңіз ғой өздері. Екеуі де осы жақта тұрады. Назира да бәрі үшеуі де осы жақта. Біз сестрам екеуміз ғана қыздарымызда тұрамыз. Енді Назираның нағашылары бар. Үш нағашысы бар. Елдіктері келе алмай қалды жұмыстармен. Ортаншы нағашы ағамыздың жеңгеміз Шымкентте тұрады. Ұлту жеңгемнің аты. Одан кейін мынау кенже нағашым бар, соның келіншегі Райхан деген. Эмиратта тұрады. Сол жақтан келе жатыр. Құлайымды айттың ба? Мынау біз өзіміз әкелеріміз төрт ағайынды, менің әкем ғой төрт ағайынды. Соның үлкен Сүйін деген папамыз шал болған, Махамбеттен тараған. Соның үшінші қызы, отаншы қызы, Құдайым деген Қызылордада тұрады, оған елдеміз келмей қалды. Онда деген біз жаңа балдар салдар бәрі өз танса береміз енді. Иә, балдарға бәрі сыртта қазақша басында қала береді. Басы келген қонақтарымыздың сабағы бар. Асы берек деген етіміз. Ал бас құдаға. Так, бас құда бізде. Не болса да отыра алмайын. Өздерің ректеп аласыздар. Ну, что-то там. Я надо, мало что.
Басқа адамдық берсін, басымызға амандық берсін. Мына үйленіп жатқан екі баламыз бақытты болып, аңсаған армандарына жетсін. Барқылы барлық өлең айтылсын. Кешке той ғой ағайын. Соны біз менің де кішкене ақылдасып отырып, ерекеңдер жақында ғана осы Алматыға қоныс аударып жатыр. Оның үстіне сіздер келгеннен кейін, кешке той болғаннан кейін, қазір соңынан етті тығып деп жеп аламыз да тойға тағы да сұрап жетейміз ғой. Сосын екі ортасының арасын ұзақтау қылып, оның үстіне қазына арайымыздың тойға дайындығы деген нәрсе бар кешкі тойға. Иә, оның өзінің бүгінгі жоспары бар. Соған да кішкене уақыт бірек деген ниетпен мүмкін болса қазір бір ауыз тілек берейік ағайын. Бұл тілекті ерекеңнің үлкендері, яғни ғабылдардың үлкендері бастап беріңіздер. Енді сосын кішкене тоқтап берсем айтып қоймастар ағайын. Сосын қазір кептеліс деген нәрсе бар. Алматыдан қаскелеңге қарай шығып кетудің өзі қазір біраз уақыт болады. Иә, оны біз білгеннен кейін айтып отырмыз. Сондықтан ағайын әрбір ұтымды пайдаланайық деген ниетіміз қазір табындар елінің жалпы осы әулеттің үлкендері бір бір ауыз тілектерін білдірсін. Қадамдарыңыз тұрсын дегім келеді. Енді жаңа келіп таныстырып өтті ғой. Бірақ ол енді
атасы үш ағайында жігіт болған. Ол енді өзінің атасын айтты, сөйтті де кетті. Соны мен енді айтайын. Бүгісілерден біз үш ағайында кісі болған. Енді аттарын айта алмаймын, өздері айтты жаңа басшағын. Атамның атын айта алмаймын. Досжан Сүлеймен деген екісі ғой. Біз Досжаннан тұрамыз. Немереміз ғой. Біз туған немереміз. Екі шалды өтіп кетті. Бұл өмірден үшінші шалдың кемпірімен. Енді шалым ауылдан келе алмай қалды. Дәлелді себептермен сіздерге сәлем айтып жатыр. Осындай құрметті қонақтармен бірге болғанды өте жақсы көретін еді. Бірақ енді әр нәрсенің өз сәті болады дейді ғой. Сонымен бұл жолы сәт түспей қалды. Амашылық болса, оттың басы, балдар бақытты болса, деніміз сау болса, әлі талай кездесеміз деген ойдамын. Алла соған нәсіп етсін. Бұл кісі пенсияда болса да бір қоғамды жұмыстарын айнасады. Бейгақыда болған кісі ғой. Шыға алмай қалды енді. Оның бір жағында енді әпедемізге қалдырын енді әпедемі. Байқап тұрған шығарсыздар. Енді көбірек сөйлемей ақ қоямын. Шешесін айтып жатсы ғой. Сол қазіргі қалып отырған үлкен кісі сол менің одан кейін кемпірген. Одан кейінге жалғасып келе жатыр. Мына қыздың өлшені ана осы айтып отырмын. Шешесін айтып отырмын. Шығып айтып жатырмын. Ендігі жерде балдарымыз бақытты болсын. Тағы да әлі сөйлей береміз ғой. Той барысы мынау бар, мынау бар дегенде. Екі бала бақытты болса біз бақытты. Осы баланың дендері сау болып, бақытты болып, сіздерге жақсы қызмет етіп, біздерге қызмет етіп, ұрпағымызды көбейтіп, жақсы дастарханда кездесіп жүруге Алла нәсіп етсін. Алла сөйлесе береміз, айта береміз, балдардың бақыты үшін алып қойыңыздар. Тезірек бір шөз жарса екен, бір ашса екен деп тұрамыз. Сол қалмаса екен деп, сол терезенің алдында керемет болып тұрған сәнді гүлді көршіні сұрап келсе беруге қимайсың. Өйткені күнделікті сорған еңбегің бар. Рас қой. Ал енді қыз балаға ана болу хақ нәрсе, мына біздің апаларымыздың бәрі де бір-бірінің ерке қызы болғандықтан. Қазір сол келін деген атаққа кір келтірмей, бүгін ауылда ана болғансыздар. Сондықтан біз апаларымыздың жолын берсін деп тілеп, қазір арайымызды ортаға көрсетейік. Көрінбіктеріңізді дайындаңыздар. Ау! Жақсы жерде.
өзі салсын сырғанды. Мына енді алтыннан сырға тағылар, алтындай келін болсын деп көрінді. Жаным сол, жақыптан сырға тағылар, жаныңа жақындай, қызындай болып, осы өмірде екеуін бақытты болыңдар. Мына енді жарқырап жүріңдер арқашанды. Бриллиантный набор. Бриллиантный набор, жақыптан. Әрбір қуаныштың өзінің көңілге толқу әкелетіні рас қой. Қыз берсек те келін алсақ та, мынау Есенқұл Жақыптегі ағамыздың бір әдемі сөзі бар, марқұм. Көк шыққанға бір қуанып, шөп шыққанға бір қуанып, барады өмір сырғып ағып, өсем деген ұлды бағып, кетем деген қызды бағып, барады өмір сырғып ағып деп. Өмір ешқашан арнасында тұрмайды ағайын, бірақ сол өмірдің арнасында ұлыңның ұяға қонғаны қандай бақыт болса, қыздың да өз сыңарын тапқан сондай бақыт ағайын. Қыз кеткенде жыламау керек ағайын, қыз кетпей қалса тошын жылау керек. Қазір тезірек орын тапқан жақсы. Қуаныштың жақсы. Бір ұтыс, бір ұзату тойда қыздың әкесіне анасы көңілдер толқып жылап жіберіп, ұзатылып жатқан қыз жылап, отырған қонақтардың бәрі жылап, айдалада официанттар жылап, қыз көзінің астымен қараса алып отырған күйеу болады, егіл-тегіл жылап. Сосын жаңа қыз ойланып қалып түртіп сұрап жатыр дейді, айналайын, мен жыласам елімді қимай отырмын, елім жыласа мені қимай отырған шығар, бірақ сен алып отырсың ғой, неге жылап отырсың, сен күйеу болады дейді, қанша адамның көз жасына қалдым ғой деп ойланып отырмын. Әрбір көзің тамшылар бақытын жасылып, әрекер бақыты болып. Енді нау, сіз сырға салып жатсыз. Мамасы. Иә, мамасы салып жатсыз, сіз ғой салған, иә? Кез келген еншінде емес, енді нау арнайылап, осы сырғасын салған адамға да бізде азыналық сыйлықтарымыз болады. Алтын тағы жатамыз. Соны әдеркәте ұсынып жіберсеңіз. Жеңгелердің көрімдігін бердіңіздер ма? Көпті? Батасын алу керек, үлкендер батасын алу керек. Қыз алдыңыз, шу алдыңыз, әйтеп, бәрін алысын. Бұл көңіл ғой енді ардақты ағайынды. Қазір енді осы үлкендерімізден бір ауыз баталайды. Арайкаға бата берсеңіздер енді. Бәке, өзіңіз берсеңізші. Өз өз жұртын тастап, нашат жұртқа баратсың. Барған жеріңді бақытты ол, тастай бата судайсың. Үлкенді сыйла, атаң сыйла, енең сыйла, үлкендер сыйла. Сол елді бақытты қалам деп бар, айна, бақытты қалам деп бар. Рахмет, Арайка, енді бәрі берсеңіз болады, кемей деп құтап көнеші. Қол бермей, на, жеңгелеріміз бірі әнмен апарғасын жүн санап отыр. Айтсаңыз. Ал құдалар, мұны жүрі қадамдарыңыз құтты болсын деп сіздерге. Кемзе, бақымайға. Құдағыйла, кемзе.
қызыл жиып алған жұрнағымас. Өздерің өлең айт деп отырған соғы жарамас, бекер қарап тұрғанымас. Немене өлең деген ой емес пе? Жайылдан ойдан тұрғай құй емес пай. Өлең дауай қызатын жақсай көнер, көңіл дау көтеретін құй емес пай. Шағасы дәрияның тәсемес қай. Құдалар оның дайда ойнада көр. Іздеген сой тамашан осы емес қай. Асқалың едің салып күтіндігін, өлістік бір сиылдың сүтіндігін. Кісіге алған берген не боладай, көңілдің білдірмесе. Ой, қанша күн болды сіздер дайындалдыңыздар, бізде дайындалдық, соншама не, соның бәрі ақырын. Бүгін бір күнде өте шығады, соның кейін бізде екі күнде өтеді, бір күнде өтпейді. Сол үшін енді бәрі қалай болса... Құда болып көрдің ба, құйық болып жедің ба, жедің осы ғой? Жедік әрі. Сол үшін бұра енді дастарқандарыңыз торқы жақсылыққа жайынсын, жаман сыртта өтсін. Бұл өмірде жаңағы құдай екен, менің де құдаларым бар, мен өте татып тұрамын да құдаларым. Сол үшін енді сұлтан арақ ішпейді, нетпейді Гүлсім екеуі. Бұлар енді білмеймін енді. Сенің қасыңа алғанда шығып. Е, мен құда құдаларыммен енді пятница сайын кездесем. Үйірі. Сол үшін олар енді жас менен. Сол үшін екі жас бақытты болсын. Апай, бір ауыз айтуыңыз керек. Жүр, сен сөйле басаш, соның кейін айтады. Сөйле біріңіз енді. Ең бір тосты кішке беретін, біз тосты қазір. Мен де беретін, енді просто мен енді кішке еткені екі. Бұлса ай барлы болған ғой. Е, ой бұл жыртады. Сөз күшкі оқыр мен жатады деген. Қаттырға айтсыз, қаттырақ. Сен микрофон сөйлеуші едің? Сол микрофон сөйле алмайсын, микрофон керек болып. Ол дауысыңыз өріп көтек, өз дауысыңыз өріп. Өз дауысыңыз өріп көтек, өз дауысыңыз өріп көтек. Енді жаңа айтып ақырмыз, біз 12 ағайын еді, 6 ұл, 6 қыз едік, 2 бауырымыз бар. Бауырларымыздың жатқан жері жайлы тұрғанымыз. Халықта қалған ұрпақтар аман болсын деп айтқым келеді. Енді мен төрт бауырымыз келіп отыр ғой осында. Төрт бауырым менің төрт тілегім деп айтқым келеді. Солардың ішінде ең кішісі мына Сұлтан бауырым.
Султан енді мен үшін өте орысша айтқанда жаңағы самый маленький, самый сладенький деп айтады ғой орыстар. Султан мен үшін сондай азамат. Енді Султан туралы мен кішкене айтып өткім келіп тұр сіздерге. Тойда айта алмаймыз ғой, осындай таныстық кезінде айтайын. Султан енді бұл өте құдаларыңыз еңбекқор, өте бір керемет елге сыйлы азамат. Өзінің еңбегімен осындай нәтижеге жетіп отыр. Санжар күйеу балаларыңызға үй алып беріп, үйін үй қылып, оқуын бітіртіп, енді айтып кету керек қой оның барлығын сызып. Жақсылығын. Иә, жақсылығын. Жақсының жақсылығын айт, нұртасын. Сұлтанның жаңа жетістіктерін айтып кеткім келіп тұр. Өте сыйлы, өте керемет адам мен құда болып жатырсыздар, менің ең кіші бауырым. Содан бұл спорттан көңілі қалып ағам қойып кеткенсіз одан кейін мықты боксер ермахандар бәрі мойындайтын боксер кешке құдай қаласа сол кісінің шаңырағына барамыз көреміз айтып кетті ғой екеуі де өскен өнген семьядан шықты екеуі де екі жақта өте бір гүлсім мен сұлтан өте еңбекқор сондай жақсы азамат екеуі де енді гүлсім келінді келін демейді қызындай ұстайды қызым дейді өзі келін жаңа мына бала екеніміз айтып отырмыз гүлсімге өскен ұқсайды екен деп гүлсімге ұқсаса жаман келін болмайды деп ойлаймын ал еңбегі көп екеуінің жаңа тәте айтып кетті оқытты баласы оқытты үйін алып берді міне түгел қандай возможность есть сол возможности бала үшін түгел жасады дәулетті болсын бақытты болсын өңгесі денсаулық болсын өңгесі түгел наживное дело. Бала, екі бала, самое главное, бақытты болсын. Сол бақыт болса, тымақ болса, түгел жеңіп шығады. Құштарыңызды көп болсын, қайырлы жоқ болсын, заманыңызды шығасын, жоқ шығап бөлді. Қайталады батанында меған жұрағы. Мұна екі баламыз бақытты болсын, арайымыз бенен сандарымыз. Осы құда, жаңағы қызылорда менен Талдықорған арасында дорба жүрсін дей ма? Алтын көпір болсын. Мына осы дастархан байлығын берсін, еліміздің саулығын берсін. Ауырмай, жаманшылық бізді айналып, жақсылық келе берсін. Барлығы енді айтып отырмыз ғой, небір жақсылықтер. Біз мына екі баламыз бақытты болсын деп келіп отырмыз, саулық болсын. Сен де жылайын деп түсіндің бе? Көңіл болса. Екі баламызды көтерген шаңырағы биік, ортағалар берік болсын. Жаңа Розап кеміз айтып отыр ғой. Санжар сондай балалар, Сұлтан өліп балалар түсін. Не болды балалар? Аман болса, сау болса. Екі жас бақытты болса сол үшін. Ислам жолдасының айтқанын, барлықтарыңызға тек бақыт тілеймін, ашық аспан тілеймін. Екі жастың арқасында құда-құдағай болып жатыр. Жылдық болсын. Балалар бақытты болсын. Құдай төрт сағат бойы сол жерде аялдапты. Ет ашылыпты, ет жепті. Содан қасында орынбасар шыдамыстанып сұрап жатты Димаш аға. Негізі баратын жерлеріміз көп еді. Бірақ уақыттың бәрін осы үйге арнап отырсыз. Тұрмаймыз ба деп. Содан Димаш ағам сыбырлатты, айналайын, бауырым, мен мына шопанның әйелінің қалағын демей отырмын деп. Бұны естіген шопан риза болып, әрине бұл өмірде алған жарыңның жақсы болғаны жақсы ғой. Ал енді жарыңа ел ағалары келіп сондай бір ілтипат жақсы сөз айтып отырса, оны өзің де көтеріп қаласың, жасыратын жоқ. Сол кезде шопан сұрап айтып жатқан көрінеді, Димаш аға рахмет, келіншегің туралы жақсы сөз айтып жатсыз. Менің бірақ көкейімде сұрақ бар еді. Өмірде ақ пен қара қатар жүретін секілді жақсы мен жаман да қатар жүреді. Ал енді жақсы әйел мен жаман әйелдің айырмасын қалай ажыратуға болады деп. Сонда аз кем ойланған Димаш ағамыз жауабын былай берген екен. Жаман әйелдің екі пышағы болады. Қолындағы пышағы мен дастархандағы наныңды турайды. Тіліндегі пышағы мен кеудеңдегі жаныңды турайды. Жақсы әйелдің үш қасиеті болады. Бірінші қасиеті алдынан шыққанда күлімді шуақты жүзі болады. Екінші қасиеті үйге қонақ келсе болды. Ас үйге кіріп, мен келген қонағыма нан жайып берейінші деп қолына ұстайтын оқтауы болады. Ал үшінші қасиеті
ер азаматы сөйлесе тілінің тоқтауы болады деп қайырған екен. Құлайым, біздің де арайымыз сіздердің елдеріңізге барған кезде жүзі шырайлы, шуақты. Сіздер келген кезде кез келген қонақ келсін, мен қонағымның қасқабағына қарайын, соның жағдайын жасайын деп шәйнегімен оқтау іспейтін, және осы Санжар алдына тік келген кезде сәл өзін төмен ұстап тілінің тоқтауы болатын келін болсын деп тілегім келеді. Сіне қана дейді, бесік той дейді, соның бәрі Аллам бұйырды, бұйырды ойлайтын болайын. Енді балдарымыздың шаңырағы биік болсын, Алла қойған мақсаттар орындала берсін. Сол балдарды жүрміз ғой, сол балдардың тек бақытын көрейік, бірге ауызбіршікте балдардың арасында өзіп күзі ойлап кездесе берейік. Дастархан тек тойға қуанышқа жайық. Бұрын сөйледі ғой, болды. Қош көрдіңізге тағы да. Құралдар. Ал енді мынау. Екі жастың арқасында жездем айтқандай екі елді табыстырып жатыр. Сол енді құтты болсын. Екі жас бақытты болсын. Әр айда тілектерін бәрі алда. Әлеқтар. Құдаш айтып жатыр, талдықорғанды бардыңыз ба дейді, талдықорғанды осы балдардың арқасында көрмесем, көрілмеппіз дедім, осы алматыдан әрі қарай бармаппыз дедім. Мына бас құданың мына Санжарды да осы жерден бұрын көргенбіз мен дейді, осы алматыға жиі келемін, өзім осы үйге келемін, қарындасым бар әлелерім бар, дүбірін көріп десем, Санжарды да балдарыңыз. Санжармен дейді, оңяғырсың, жай жүргенмен дейді, жай жүрсің. Салдың оңсың, адам қызымы шартын дейін, ешкі басын дейді, оңыз бойды, десе, машинамды көрсе дейін дейін, машинам істеп атырды дейді, есті оңыз дейін, машинам. Ойжаға тейді өлгі аны бұны, сәдің, кешеге келгенімді кесем, бір күш кетем ада жоқ. Өте еніңе түрбе, түрбезі басқа. Өке қалай, амандасы ма тұр, ә? Бақысы ол? Барыс. А мен жол барыс бұнында деді. Қаяқты қазасыз, қалды ұрғандан мұнды деді, бөліп отыр, әлі де алайын деп, қандасы ол, кейде жүрші, ақылдамады. Сөйлеп түрбектен, сөйлеп болады, таңызы ба. Бірақ тұрда өшінді болды, ой. Бәр секреттарды қойды ма? Үлкен не деп айтады, ой, ұшқандай 18 болсын, бабалық нелері байды. Сол сияқты бәрімен танысып бізі болды, бәрінде танысып бұларда берсін, бәрінде танысамыз, ағайын боламыз, жегіз болып айтып. Болса, ағайын жетіп, жаңа жетіп қойып болып қойып. Құжат тұрсқан болып кетті. Тұрсқан болыңыз, иә. Құстай, қасы қанымыз, әрдей құстай, қуаншы көйбөлейсін дайын, аман бұдайын, қауын дайын. Ең жас бақыт болсын. Рамды құдай, бивар болсын, етті сәулетті болсын, барған жеріне тастай батып, судай сыңсыз, құталық мың жылдық болсын. Қазера тойы құтты болсын. Той құтты болсын, той қазыналы болсын. На келіп атқан қадамдарыңыз осы үйге құт берекесі мен қуанышымен келсін. На алып атқан қыздарыңыз сіздерге құт береке келін болсын. Күйеу балдарыңыз бізге күйеу жақсы күйеу бала болсын. Жаңа апамыз айтып кетті ғой, мәңгілік құда құдағай болайық деп. Мәңгілік болыңыздар. Тек жақсылық болсын, қуаныш болсын. Осы аға мен жеңгемнің дастархан келіне жайыла берсін. Ең жаман деген күндер осындай болсын. Тек жақсылықта қуанышта басымыз үйтіп қосыла берейік. Сол үшін бәріңіз алып қойыңыздар. Құрайым апамыз сөйлесін тілегі. Мен осымен қызамын, сосын қалай үйінде бардым, соң айтып бере жатқан маған оқиғасы ғой. Әуелде бірінші келін сүйеді дейді. Соның ойымда ештеңе жоқ, ол кісілердің екі қабатты үйі бар. Таңертең жақын бөлмемнен шығып қалдым, келінге бөлмесі қарама қарсы, ол да орамалын тарап шығып қалды да, мені қойып сәлем бердік ата деді. Мен қайдан келдім, мен де сәлем қаласын, қасымыз да төрт тоғыз қалмайды.
Орам жоқ ондай ештеңе. Айтжана бір жерге барса, қандай орам бар деп ойлап қалады. Тарақ береміз, кенде сәлем жолдаймыз. Мына нені қоржында особенно мықтады. Осы екі баланың қуанышына бәріміз бас қосып міне жиналып жатырмыз. Содан кейін біз міне атамыз сарылап салып кеткен сара жолмен келіп жатырмыз. Сол кісілердің үйретіп кеткен жолы, сол кісілердің көрсетіп кеткен істеріменен өзіміздің Талдықорғанның заңымен келіп жатырмыз сіздерге. Иә, бізде солай енді. Мына келген келісіміз ең бастысы қалың мал. Қалың мал 2 миллион. 2 миллион ақша тапсырдық, қайсында? Иралғайда. 2 миллион қалың мал тапсырдық. Иралғайда. Сол қалың малдың ішінде жылқысы және өгізі қыздың. Құдағы ең екі қой. Екі мыңды. Құда алсын құда. Құда алсын. Құда алсын. Бізде енді бар жерін салты басқа қой. Біз мамаға бере береміз. Құзылды да басқа. Құдаға береміз. Сонымен тыңдандар ары қарай. Екі қой, біреуі той мал, біреуі өлтірсін. Сонан кейін үйдің ілуі екі кілем. Біреуі атқа жабыры, біреуі үлкен үйдің ілуі. Екі кілемнің біреуі өздеріңіз таңдайсыздар. Қайсысы үлкен үйдің ілуі, қайсысы жылқыға жабыры. Мынау атқа жабыры. Сонан кейін міне өлтірінің өлтірінің дәні мынау. Арағы бар ішінде өлтірдің кезінде мыналар тарғыз. Аумағы дей жаңыз кез. Сіздерде ауыл көрімдігі деген болады екен. Тоқтысы сен ауыл қасып. Ауыл ай бар деген. Так, жылқын жабы үлкен үйдің үлімін айттым. Қоржының 41 метр матасы менен қоржын дейді мына бізде. Неті бүкілеп шоқтап, жаңағы ашатыны бар. 41 метр мата екі жағында. Бір жағында 20, бір жағында 21. Неғыл әкеметтен бөйті тақтып әкеп отырмыз, 41 метр мата. Қоржымызды өзімізге қайт бересіздер. Енді ауыл көрімдігі дейді, ауыл көрімдігіне 20 мың. 100 мың ба? 100 мың, жаңа 20 мың. 100 мың, сонан кейін ағайын 9 деген енді, бізде 9 деген жоқ. Сіздер жақта 9 деген бар екен. Ағайын 9 деген мұна сөмке. Кімге ашқызасыз, ашқызыңыз. Сонан кейін әкеген мұна үйдің дәндері. 5 корзинамыз бар. Сонан кейін мына киттерімізді қазір тапсырамыз. Мына ағайын 9-ды ашып алайық. Тұра тұрсын. Қазір кетіңізді беріп алыңыз. Кетті беріп алайын онда. Кетті беріп алыңыз. Ойланып алайын. Иә, құдағиға комплект бриллиант. Морганесімен. Құдағиымызға. Морга шубасымен. Кигізе ғой. Ерлан Құдаш, кесінші Ерлан Құдаш. Ералы. Ералы. Бұл келе ғой. Ералы Құдаға. Дичатты және. Ералы Құдаға. Дичатты сұрады. Асықпай ғана, тағы басын. Аха, Құдаға тағы бар. Айнал, снима жет басын. Мынау таза былғары тон. Өзіңіз неріңізді тосын. Балалар бақыты болсын. Әпкесі салтанат набор. Мамасына бере бер. Әпкесі салтанат. Ана жақта жүр енді. Мамасына бере бер. Набор. Набор. Тілектермен жүр. Я мамасына бере бер. Салтанат бер. Салтанат бер. Үлкен ұлы Нұрлышан куртка дейді. Екі бауыры бар екен ғой, біреуіне печатка. Нұрдәулет.
жөніміз бар, құрметті құдағдарлар.
енді әр жанағы әр жер әр қалай ғой. Бізде мысалы Жетісу өңірінде қоржын жүреді. Енді ол қоржынның өзі әр қалай жүреді. Енді біз жаңа айтып отырмыз 41 метр матасымен қоржын. Бұл қоржынды өзі осы жиналған ағайын туысы ашады. Бөледі, соның өзі бір өзі қызып, қарамыса ол арам, қазақ арам айтеді дейді ғой енді. Осы екі жасымыздың бақыт үшін келіп жатырмыз. Алдағысы алда тағы бола жатады, жанағында енді. Мына жерде айтып атқанымыз жанағы енді, осы қоржынды өздеріңіз құдағы, оны енді сіз өзіңіз айтып, аштыртасыз. Қой қой ана жерге, қой қой қасын. Ал машинаға салсын. Қазір мына жерде тағы екі ақ. Иә, иә, оны көрдім, иә, көзім көріп тұрмын. Меніңше қоржынды мен мына жерде сарапшынам отыр. Солар үшін енді Қызылорда облысынан келген енді. Сара, өзім келдім. Мына дәндерді бөліп, сүнге мақтаны бөліп бересіз ба елей, өсілде қалама. Жоқ, ол целый. Целый 21 метр. Оны бөліп бересіз ба, өздеріңіз бесті дейді ол. Оны өздеріңіз білесіздер енді. Асында тағы бір түрі бар. Оннан, оннан он бірде. Қашасыздар ар жағын. Енді қашасыздар. Өзіңіздер. Ал енді апалар тыныш отырмай баға қойып отырыңыздар. Қалай келіс? Рахмет. Ардақты күмістен салмақта дейді ғой енді. Жаңа қарап отсақ енді тепті жермен құдаласып жатырмыз деп бізде қуанып атырмыз. Есіктің алдына деп тоқтағаннан сіздердің көңілдеріңізге қарап бізде көңіліміз тоқ болып отыр.
Аллаға мыңдап шүкір. Енді жаңағы келіп болды енді. Бізден кетті, сіздерге жетті. Өздеріңіз білесіздер, қалай мені бөлесіздер жаңағындай. Арымдап өздеріңіз енді бөліп алып мына кісіні өлтіріп бересіздер ма сіздер? Жоқ, өздеріңіз шешулеріңіз керек. Осы жаңағы санжарымыз, одан артынан ерген бейбарысымыз бар, енді ол әлі кішкентай бала өсіп келатыр, тәубаға Аллаға мыңдап шүкір, артынан ерген інісі бар. Міне бейбарыс деген құда бала. Жаңа айтып жатырмыз енді, шашылсақ тойға шашылайық, шапсақ тойға шабайық, біз қазақпыз, тойымыз бітпесін әрқашанда. Екі баламыз бақытты болсын. Құдалығымыз 1000 жылдық болсын, күйеу 100 жылдық болсын. Жаңа айтып жатырмыз енді, әке көрген оқжорлар, шеше көрген домбышер дейді қазақта. Анасына қарап қызын ал деген тағы бар. Енді осы арайымыз бізге бір бала келін болып кірейін деп жатыр. Бұйыртса міне қазір бірер сағатта бала келін болып кіреді. Одан бұйыртса ана келін
болады. Болашақта бір дана келін болсын. Шауға нешімен немене жанағында бар. Дегенмен де осы біздің айтып атырмыз ғой. Әулетімізде әкеміздің атын алған осы, әкеміздің атын шығарып жүрген немеренің бірі осы Санжарымыз. Ұзағынан сүйіндірсін, құрметті құдағылар ұйлар, бағана айтып атырмыз. Алтын көпіріміз мықты болсын, ортамызға түсіп атқан мына, ортамызда арқашанда осындай сыйласындыр жүрсін. Мұның бәрі боқ дүние. Бүгін өмірге келіп атырмыз, ертең кетеміз. Ешкімге дүние жолдас болған емес. Дегенмен де әйтеуір салт, ырым, біз қазақпыз, той тойлаған, той тойға ұласын. Жастар бақытты болсын. Енді осы құда мен құдағиымыздың ордасы толып арқашанда мәңгілік құдағылар болсын. Ойудан ойу ойдырсам, ұлымның мен толтырсам, жақсы жерден қыз алып, құдағи болып отырсам, жақсы жерден қыз алып, құдағи болып отырсам. Ойудан ойу ойдырсам, қызымның мейін толтырсам, жақсы жерге қыз беріп, шалқамнан түсіп отырсам, жақсы жерге қыз беріп, құдағи болып отырсам. Әлдетіп атырмыз енді тым тұрыс болмай, кішкене тойлатып, күмбірлетіп, бүгінгі күнді өткізейік. Сабағын қайнасын, дастарханын жайнасын, бала қызыңызып жұлдыздай, күннің менен ай болсын ай. Сүйгенім менің балада, сүйемін сәмлем мен сені, басқаны қалама. Көңілімде бір түйгенім, сенсің сәулем сүйгенім. Көптен көткен жарым менің, қара көз сүйгенім. Аққайың тұрар иіліп, тау басында жиылып, қараймын сәулемі жолыңа, келер деп қиылып. Арнадым мен саған, жүректен шыққан ос әнінді арнадым мен саған. Бағана өзі тоғызда? Өлтір оның дәмі араға ішіндегі. Осындай дәрежеге жетейін деген ырым ғой бұл әшейін. Кейде көп төлеп атамыз, маған тимеді, маған бермеді, маған кішкентайым берді, маған азын бер деп атады. Жаңа мен сөйлеп атқаным да сол, мына өзім ауылыма сөйлеп атып, жігіттерге сөйлетті білен жүрмеңіздер. Өзім сондай қатынмын. Анау Қызылорда облысында табындарды билеп қалған қатынмын ғой, Шөмекейден келген.
Ана апа мұршылады. Бағаны сен кляпасын болып айтқан. Анжира, екі пакетім бар еді менің. Деген болады, басқұда басқарып келеді, құдаша басқарып келеді дегендей. Сондықтан да басқұдаға біз әдемі курткамыз бар енді. Келсін Марат ағаның түрін көрейік жаңа әңгімені. Басқарып келген. Сіздерге екі бала бақытты болып, екеуі бір сөзде, бір тірлікте жүріп, бізді сыйлап атса, біз соған бақыттымыз әр уақытта да, иә. Сол біздің тілегімізде сол, бар арманымызда сол, тілегімізде сол. Сондықтан екі жақ осы туысқандай болайық. Иә, сол біздің тілегіміз. Екі ортада алтын көпір болсын. Иә, алтын көпір болсын екі ортада. Рахмет. Е, папаңды мен білмеймін, Масатамнан папасын сұрап. Папа, аяқта шығар. Мына аяқта. Ана екі. Мына, мына келеді. Мына бас құда, мына кісі. Өзі бұл. Жүрсеш аға жаны жаққа қарай. Бәрін құртатты шығар. Құда міне сіз. Ақша бересің ба немене? Құда міне өзіңізді ауылыңызды мына құдағайларды басқарып келгеніңіз үшін мына шапан сізге. Ой, рахмет. Үстіңізде тозсын. Осы рахатыңызға мына жаз. Осыған жетем ба тоздыруға? Тоздыруға жетесіз. Әлі қайда біз сіздің ауылға талдырма неше баруымыз керек? Сонда киіп келеміз. Иә, сонда киіп келіп тұр. Енді екінші құдаша бар. Тағы басқарып келген осы кісімен бірге. Құдаша, құдаша. Осы екі кісі ғой басқарып келіп жатқан бізге де құдағай сүй деді. Осы екі кісі бізді басқарып барады. Сол кісілердің айтқанын істейміз дегенсін. Біз енді сіздерге осындай бір әдемі нәрсе дайындап қойдым. Құйқора дейді. Құйқора малы менен. Құйқора енді біз ауылға дейін кейіп тұрасыз, кейіп тұрасыз. Я біз барғанда кейіп ал, еміз ашысын тұрасыз. Енді қалған церемония 10 күні барғанда болады ғой. Міне, бешелкісі. Өзінің оригиналы бешелкісі болды. Өздеріңізді таратып аласыздар, оны енді. Енді айналып келгенде ағайым бар, туысқан барымыз, бауыр барымыз. Бірақ енді осы Назира мен Ерәлінің дайындаған дүниесі осы. Иә, соған ырза боласыздар осыған енді. Иә. Артық кейін болса кешіресіздер, иә. Болып атады әр уақытта да оны. Кейде ескереміз, кейде ескерілмей қалатын жағы да болады оның. Иә, ол осы уақытқа дейін басымыздан өтіп қояды. Мынау апаларымыз кезінде біз осы кісілердің бар айтқан істейтін енді апам мұрсы отыр маған. Осы кісі осылай бол дегенсін. Дұрысын апа, сіздің неңіз алдым ба? Апам ырза болса мен ырзамын. Осы әулетінде үйде не болса, осы баста кішкентайына қолыма келді. Содан бері тәрбиелеп келіп келіп, осы кезде де осы отырсын, үйде де осы отырсын. Осыны қойып қойды, осы басқарады, осы қояды. Артында бар ауылда, өзіне үйретіп келе жатқандар. Артымда міне мына келін бар, мен етікті атқан. Ол да кем емес. Ол әнші. Менде әншілік жоқ, бұл келінде әншілік бар. Келіп жатқан құдағайларымыз, қадамдарымыз құрылысынан алайын. Бұл енді қыз беріп, қыз алу деген, той жасау деген оңай дүние емес. Жас қоғасын қайта көтеріп жатсыңдар. Кеше мыналар мені бүйтіп шайқап алып келді, соны өзіне шақырып сілем қатып отыр. Аман болыңдар, дендерің сау болсын. Осының бәрі ақатар еңбектеріңмен, маңдай терлеріңмен жинадыңдар айналайын. Осының рахатын бір жақтағы кейіп жатқан, кейіп атқан балаларым рахатына келсін, өздері тоздырсын иығында. Қолымызды, қызымызды үйлендіріп, осындай тойға жете берейік. Сендердің еңбектерің жана берсін, маңдай терлеріңмен айналайын жинадыңдар ғой. Қазір осы заманда әйтеуір тырбанған адам ұялмай келіп, ұялмай барып жүретін уақыт қой.
күш қуат берді сендерге. Я Құдайым, ондасың, еш жамандық болмасын. Қайыр берен қыршылтын шылауларында болсын қалған жолдастарың. Бақтарың жансын, үлкендерің өссін. Берген Алла берген ұзағынан берсін. Денсаушылық екі балам бақыт болсын. Құрыл жастар ұзақ болсын. Әлден жаңырғы, неге барайын деп қатамай атырым жаңырғы. Өбірлі шығырлы болсын деп айтуға үйге барып айтайыншы түйекті барды. Әлі балы көз балында не қалады. Екі бала бақыт тұрып, қосағымен қосағарсын. Қызымды ертіп, сүйгі барғасын айтамен. Көп болсын деп. Алла тағалам сендерге қуат берсін. Жан жақтарыңнан қоршап, аман есен жүрсін. Бақыттарың өрлей берсін. Дендеріңе саулық. Әрбір жүрген жерлерінде тойдуман болсын жында. Мен жалды берсін. Үлкендерің аман болсын. Жас қаланың күлкісін берсін, жас ананың ұйқысын берсін. Жомарттың қолын берсін, жоқтың жолын берсін. Лашынның қанатын берсін, нағыз достың тілегін берсін. Мәңгі бақи ажырамас сүйін ғашықтың тілегін берсін. Не деген бата, не деген апа. Ашпетек, сұр қоясақ, кеткен шеше жатырмыз сөйтіп.